Елдің басына күн күн түскенде осылай бәріміз жүріп жатырық. Енді біз, енді мен, шыны керек, уже 14-күн болып кетті осы басына шауып жүргенімізге. Бүкіл енді райондарда жүріп жатырық қой. Кешегі Қаратөбе, Жымпита, өзіміз мына Бәйтерек ауданында да жүрдік. Енді кеше Подсыпный жақтарда, мына Ұзынкөлский водохранилище өткенде, сол жақта да жүрдік. Осы енді бүгін осы, кеше осы субботадан бастап осы топырақ тиеп жатырық. Мына өзіміз базадан беріп жатырмыз грунтты дейтін. Үш жерден, төрт жерден тиедік. Қазір енді бүгін, қазір үш жерден тиеп жатыр осы грунт. Енді қазір білесіздер ғой, мынандай жағдай болып жатыр. Бүкіл карьердің бәрі балшық болды, өте алмайды, су басып кетті. Кеше суббота, воскресенье тиеді, где-то 1000-ның үстіне машина кеткен болар. Бүгін де тиеп жатыр. Енді қазір де уже айналып жатыр ғой. Үш погрузкадан, мына үш жерден погрузка тиеп жатқанда, өздерің көріп тұрсыңдар қанша машина кетіп жатқанын. Тек айналып айналып келіп жатыр мына жақын жерден. Мынау жақсы болды. Енді кеше қатты жаңбыр болғанда да сол аздап нагрузка беріп жүрді жердің бәрі. Соны айтайын деп. Біздің енді әріптестеріміз, мәслихат депутаттары көп жерде еңбек жасап жатыр мына.